Мемлекеттік нұрлы жер тұрғын үй бағдарламасы 2025 жылға дейін созылды. Жан-жақты сарапталған бұл бағдарламаның шапағатын көргендер аз емес. Бағдарламаға былтыр енген бақытты отбасы тармағымен қанша ақтаулық баспаналы болды. Жалпы тұрғын үй кезегінде қанша азамат кезекте тұр. Осы және өзге де сауалдардың жауабы келесі бейне материалда. Бақыт отбасы тармағы нұрлы жер бағдарламасына былтыр енгізілген. Бағдарламаға қатысқан 85 адамның 78-дің төлем қабілеттілігі расталып, қоныс тойын тойлаған. Биыл бұл бағдарламаны жүзеге асыру үшін республикалық бюджеттен 50 миллиард теңге қаражат бөлінбек. Аталған бағдарлама бойынша пәтерді толық емес отбасылар, мүгедек бала тәрбиелеушілер мен көп балалы отбасылар ала алады. Ол келесі категория бойынша беріледі. Үш категория міндетті түрде соңғы 6 айда табысы болу керек. Яғни банктен төлем қабілеттілігінен өту үшін. Сосын өзінің атында енді тұрғын үй кезегінде тұрғасын, естественно, үйі болмау керек. 20 жылға беріледі. Ақтау қаласы бойынша үйді таңдаған кезде адамдар алатын үйін өзі таңдайды. Ол 15 миллионнан аспайтын болу керек. Және оның міндетті түрде үйді алатын кезінде бастапқы 10% төлеу керек. 10% төлегенде жаңағы тұрғын үй сертификаты деген нұрлы жерде бізде қарастырылған. Ол сертификатты алла тек қана әлеуметтік көмек ретінде ең төменгі айлыққа жетпейтін адам басына шаққандағы табысы бар отбасылар ғана 1 000 000 теңге көмек ретінде алады бастапқы құн төлеу үшін. Ал одан асатын табысы бар отбасылар оны бюджеттік кредит ретінде алуына болады. Нұрлы жер бағдарламасы аясында көңіл көншітерлік қызметтер атқарылып жатыр. Мәселен, қазір Ақтауда 33 шағын ауданнан 53438 шаршы метрді құрайтын 670 пәтердің құрылыс жұмыстары басталған. Бұл несиелік жүйе арқылы берілетін пәтерлер. Арендалық тұрғын үй Ақтау қаласынан 19 шағын ауданнан 41 учаскесінен 144 пәтерлі 144 пәтерлі екі үй салынып жатыр. Бұнда осы толықтай жылдың аяғына дейін тапсыруға жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар жаңа шағын аудандардың барлығын 16, 17, 18, 18-а, 19 шағын аудандарды сумен, кәрізбен, жылумен, токпен, газбен жабдықтау жұмыстары бойынша жұмыстар толық жүргізіліп жатыр. Демек, жыл соңында 800-ден астам ақтаулық баспаналы болады. Бүгінде қала бойынша тұрғын үй кезегінде 10 мың адам кезекте тұр. Олардың 3 мыңы әлеуметтік жағынан аз қамтылғандар болса, 5 мыңнан астамы мемлекеттік қызметкерлер. Сағира Өтепқызы, Саламат Қайыпов, жаңалықтар.